Хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Қызықты әрі пайдалы демалыс. Қазіргі күні қаламыздағы оқушылары сарайында жазғы академия жұмыс істеп жатыр. Оның аясында солтүстік қазақстандық 6 мен 15 жас аралығындағы балалар түрлі сабақтарға қатысып, уақыттарын тиімді өткізеді. Оған қоса ойындар ойнап, мерекелік шараларға да қатысады. Толығырақ келесі бейне материалымызда. Жазғы академиядағы сабақтар таңғы жаттығудан басталады. Қазғатар сап түзеген балалар алып экранға қарап, мультфильм кейіпкерлердің қимылдарын қайталауда. Осылайша көңілдерін көтеріп, сергіп алады. Кейін жас ерекшеліктеріне байланысты кабинеттерге тарайды. Мына бөлмеге кіші топтағы ұл-қыздар келді. Олар қазір суреттерді бояп жатыр. Тапсырманы қатарластармен бірге Наргиз Сәрсенбаева есімді балақайда орындауда. Оған академиядағы демалыс қатты ұнапты. Мен оқушылар сарайға келемін, маған мұнда ұнайды. Мен әртүрлі сабақта барамын, компьютерде ойнамын, балалармен танысамын. Ал мына бөлмеде домбырада ойнау үйретіліп жатыр. Өнерге бір табан жақын балаларға сабақта Асылмұра үйірмесінің ұстазы Айбек Дәкеров береді. Ол бүгін оларға қағыстарды түсіндірді. Мұны Алғат Сайранов жақсы біледі екен. Себебі жеткіншек бұған дейін ұлттық аспабымызды қолына алып шерткен көрінеді. Мен өзім ауылдың баласымын. Мен ауылда домбыра тартуды үйрендім. Қалаға келгенде оқушылар сарайында домбыра үйрететінін білген соң осында келіп домбыра үйреніп жүрмін. Маған домбыра қатты ұнайды. Үйірме ұстазы домбыра сабағының балаларға берері мол дейді. Ол қос ішекті аспабымызда ойнай алатын әр жеткіншек ұлттық өнерімізді ұлықтап жүретіндігіне сенімді. Это уже оксид меди одного валентного. Это доказывает, что когда проходит весь этот процесс, что в конце у нас имеется в данной жидкости, которую вам я раздала, глюкоза. Мынау химия кабинеті. Мұнда ересек топтағы балалар маман мен қан құрамындағы глюкозаны анықтап жатыр. Жалпы жазғы академияға келуші жандарға ұстаздар 28 түрлі сабақ береді. Олар бұған дейін 100-ден аса ұл-қызды қабылдап, демалысты тиімді әрі көңілді өткізуге ат салысыпты. Қазір екінші ауысымдағы 140-қа жуық баламен жұмыс істеп жатыр. 6 жастан 15 жас аралығында қабылдаймыз осы жазғы академияға. Бұл оқушылар келіп не істеді? Әртүрлі бағытта үйірмелерге қатысады. Жалпы олардың уақытын тек қана үйірмелермен емес, сонымен қатар осы оқушылар сарайында әртүрлі спорттық ойындарға қатысады. Өзіміздің ойын сауық орталығымыз бар, сонда ойнайды, террария деп аталатын. Сонымен қатар көркемөнер бағытында биге, вокалға қатысады. IT бағыты бойынша да айта кету керек, үйірмелеріміз бар. Шілденің 9 мен 19 аралығында жазғы академия балалардың 3-ші легін қабылдамақ. Оған кез келген ұл-қыз бара алады. Демалысты керемет өткізу үшін алдын ала жазылу қажет. Байболат Бектемірұлы, Жұлдыз Бекермұқанов, муниципалдық телеарна.